Сәлем, мен Түркменстанда тұрамын депті, Бегдаш қаласында. Негізі Гүлбаршын есімім, отбасында үлкен сәлем жолдайым, сағындым депті, 6 қызым бар, 1 ұлым бар депті. Аллаға шүкір, Аша Матай, сізге зор денсаулық, Арман мен бірге мәңгі бақты болыңыздар, Альмира мен тілек бақты болсын, әдемі жұп депті. Және де Бауыржан жігіт мұңайма, бәрі жақсы келісімді жігіт, билегенің өте ұнайды, бәріне бақыт тілеймін, бақытты жұп болыңдар. Бауыржан, мұңайма, отбасымда жолдасым өткізбей қарайды, аты Нұрлан депті. Альмира тілек, бақытты болыңдар депті. Көп рахмет, ендеше Түркменстанға сәлем жолдаймыз. Енді қатты мұңайып жүрген Бауыржанда жоқ, сондықтан уайымдамаңыздар. Түркменстанға жалынды сәлем. Иә, сәлем деп қойды, рахмет. Жалпы Шахкерімізге өтініш, кешегі бір мәселе бойынша, негізі аналарымыз аман болсын деген ниетпен, негізі ер жігіттің көңіліне ол тема тимейме білмеймін, бірақ ер жігіттің анасына қатты көңіл тиген болса, мен кешірім сұрағым келеді, себебі мен енді ол кезде сұрақ қойдым, сұрақ қою арқылы эмоциямен мүмкін бір-екі сөз келіспей аузымнан шығып кетсе, мүмкін кешірім сұрайым, себебі қалай айтсам болады, ананың көңілі әрқашанда енді мейірімді ғой, сол себепті мен анаңнан кешірім сұрайым, бірақ өзің білесің, мен артық ештеңе айтпағам ол жерде, егер де ренжіп қалып жатса, мен кешірім сұрайым. Бірақ негізі сізде болмайтын нәрсеге ренжі бермеңіз. Иә, шынымен де өте орында. Тілек, кешегі мәселені өзің естідің бе, көрдің бе? Естідім, иә. Иә, кімнің жанындасың? Әрине, бұл жерде ана туралы болғандықтан, аналардың жанында, иншалла. Сондықтан. Ер жігіттің жасаған дұрыс деме? Әрине, ол өйткен анасы ғой ол. Қанша деген менде. Мысалы, мынандай жағдай бар да, мысалы, өзіңіздеріңіз білесіз ғой, например, еркек бала ер адам болғаннан кейін анасына қарайды. Ал әйел адам еркегіне қарайды. Сөйтіп, иншалла өздері жұмаққа жетеді деген бір өзімізде не бар ғой арамызда. Сол сияқты осында принцип ұстансаң, бұл қайтқан математикалық теңдеу сияқты, осы нәрсені дұрыс пайдалана білген адам бақытқа қол жеткізеді деп ойлаймын. Әрине. Негізі ер жігіт сенің жасаған менің ойымша да өте дұрыс. Өйткені үлкен-үлкен, білмеймін, қиын өмірден, тозаққа тең өмірден ақ жарқынды сақтап қалып десек те болады. Өйткені дегенменен басы осылай басталса, ертең көнбей отбасын құрған жағдайда да анасы разы болмай, ақ жарқын разы болмай, түбінде екі оттың арасында ер жігіттің өзі қалатын еді. Сондықтан енді ең басында жасасаң осыны, онда жақсы болады. Иә, сылтауратпағанда мүлдем жақсы болар. Бірақ дегенменен шешімің дұрыс деп ойлаймын. Не дейсің өзің? Өте дұрыс айтып отырсыз, рахмет сізге, бірақ Альмира өзінікінен тайынбайды сияқты ғой сылтаурат деп. Ешқандай сылтау емес. Жігітің түсіндіріп айтты ғой саған, ананың разылығына жету ол бірінші орында тұрады деп. Ол енді ол сол себептің зардабынан кішкене анам көз қарасын білдірді ғой енді. Мен анаңнан кешірім сұрайым дедім, бірақ жеке өзіңе пікірім. Сылтау деп айтудың қажеті жоқ бұл жерде, сылтау емес. Сылтау ма, сылтау емес пе, оны жарайды енді, алдағы уақытта талқылай жатамыз. Демек, тілек, Альмира. Жағдайларың түсінікті, арақатынастарың жалғасады, дұрыс қой, ә? Әрине. Арақатынас жалғасады, енді ең бастысы, Альмира, қатысушыларды айтып жатыр ғой, өмір болғаннан кейін әрқайсымыздың басымызға ондай сынақтар түседі, және ол сынақтардан өту үшін жақындарымыздың, достарымыздың, туысқандарымыздың, халықтың қолдауы ерекше қажет болады. Және де қазір енді өзіңде ақылды бол, Альмира, көп еркелемей, көп қырсықпай, ескі Альмираның жайына салмай. Жоқ, Шахкерімізді енді. Көмек қажет кезде, көмек көрсете білуде ол үлкен өнер. Жоқ, әрине, ол дұрыс, ол жағын жақсы түсінемін. Тек, мысалы, сіздер түсінікпен қарасаңыздар, мен барынша түсініктемін негізі. Мен түсінікпен қараймын. Біз бұл арақатынастың ішіне ешқалай араласпаймыз, және ешқандай қақымыз да жоқ. Басқа көз қарасыздар. Өзің таңдадың ба, жұбы болам дедің бе жігіттің? Ендеше қасынан табыл, бәрі жақсы болсын деп тілек шығарып сұрайық. Рахмет.